өзіңіздер білесіздер, ар бір орының өзінің диетасы бар. Ал еми, егер сізде жүрек қан тамырыңыз ауырған болса, жүрекке тегешелу ең керекті элемент бұл калий. Демек сіз калий бар болған продукталарды жешіңіз керек. Мысалы, ет менен жасалған тамақтар, жашылчалардың арасынан ең көп болған бұл капуста, қызылча, перец, бадыран. Ошондой эле эң көп составында болгон бул петрушка жана шпинат болуп эсептелине. Жана ошондой эле ар кандай крупалар, таруда мисалы үчүн, же болсо маш бурчакта, же биз айтабыз өрүк как, башкача айтканда курага, ошондо дагы абдан көп составында калий. Демек, дары-дармектен тышкары өзіңіздің ичип, жей тұрған тамақ ашыңызды дағы, албетте сіз көңіл бұрышыңыздар керек.